Көксімді бұлай тақырып алып келеді. Бa'du хасайсул фирқатун наджия ат-таифатул мансура. Жеңіске жетуші тайпа бар ғой, жеңіске жетуші. Сол тайпаның кейбір ерекшеліктері деген тақырыпта. Сол жеңіске жететін фирқа наджия дейді ғой. Солардың кейбір сипаттары, кейбір ерекшеліктері туралы айтып кетеді. Сол тақырыпта. Bu kişi başlavadır. Elhamdülillahi ba'atha Muhammeden bil huda ve dinil haqqi liyuzhiruhu ala dini kullihi ve kafa billahi şahida. Ahmaduhu subhanahu hamida abda mu'tarifan bima lahu jalla ve alahu min al-ala'i ve ni'am. Ve sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen mazidan. Yani birinci Allah Teala'ya maqtab olsun. Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi тура жолмен және ақиқат дінмен жіберген. Ол дінді Аллах Тағала басқа барлық діннен үстем қылды дейді. Және Аллах Тағалаға мақтап айтамыз осы нығметтерге, және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға салауаттар айтамыз. Бұл тақырып дейді, осы тақырып мынау жеңіске жететін тайпаның кейбір сипаттары, ерекшеліктері, бұл өте маңызды тақырып дейді. Өйткені осы сипаттармен әхлі-сүнна уәл жамаа ақидасы осылай бір реттеледі. Өйткені біз дейді әрбір уақытта әхлі-сүнна уәл жамааның несін білуіміз керек те, жолдарын қалай болған, әхлі-сүнна уәл жамаа қай уақытта қалай болған. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол әхлі-сүнна уәл жамааны тозақтан құтылады деп уәде еткен де, сол тозақтан құтылушы топ сол әхлі-сүнна уәл жамаа. وهو درس لكل مسلم بأن يجتزي حذوهم. Осы Пайғамбарымыздың айтқан хадисі тозақтан құтылатын бір топ. Бұл әрбір мұсылманға сол Пайғамбарымыздың айтқан сөзіне еру керекті. Бір дәрс, тәрбие болып қалды да. وأن يلازم طريقهم, және сол әхлі-сүнна уәл жамааның жолымен жүру әрбір мұсылманға бір дәрс. وأن يتمسك بعرى الدين الذي هم عليه, және сол сәләф ғалымдардың болған жолымен ұстанып жүру әрбір мұсылманға бір үлгі өнеге. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан хадис келеді, ол кісі айтады: "Иннал яхуда ифтарақат аля 71 фирқатан ва иннан насара ифтарақат аля 72 фирқатан ва инна хадиhi al-ummata sataftariqu ala 73 фирқатан kulluha фин-нари илля вахида." Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: яхудтер 71 түрге бөлінеді. Христиандар 72 түрге бөлінеді. Менің үмметім, яғни осы үммет, бұл 73 түрге бөлінеді. Барлығы тозақта, тек біреуі ғана сол тозақтан аман қалады. Сонда сахабалар сұрайды: "Я Расулаллах, олар кімдер?" дегенде, "Хиял жамаа." Бір риуаятта олар жамағат дейді. Яғни тозақтан аман қалатын олар кімдер? Жамағат. Басқа бір риуаятта айтады: "Хия ман кана аля мисли ма ана алейхи ал-йаума ва асхаби." Басқа бір риуаят айтады: "Бүгін мен қандай жолда болсам, және сахабалардың жолы қандай жолда болса, сол жолда болған адам сол тозақтан аман қалады" дейді. Бұл хадис негізі Ибн Маджахта және Тирмизи риуаят еткен. Шейх Албани Хасан деген бұл хадис. Шейх Албани Хасан деген сахих хадис. Енді бұл кісі бірінші осы жеңіске жететін фирқатун наджия, солардың есімдері туралы айтады. Бұл фирқатун наджияның есімдері бар да, аталатын. Бұл хадисте وهذا الحديث يدل على أن الطائفة الموعودة بمغفرة الله جل وعلا وبالنجاة من عذابه في النار أنها هي الملازمة للجماعة. Бұл хадистан бірінші бұл кісі айтып жатыр, алатын нәрсе тозақтан құтылатын және жаннатқа кіретін топ, бұл не жамағатпен бірге болады дейді. Өйткені не деді? Ол тозақтан құтылатын олар жамағат деді. Жамағатпен бірге болады. Ал жамағат деген не? Жамағат не? Ғалымдар айтады, жамағат имамсыз болмайды. Яғни не? Басшысыз болмайды. Ал басшы не? Оған бағынбаусыз басшы болмайды. Түсініңіз бе? Оған бағынбаса, оған құлақ салмаса, ол басшы болып есептелмейді. Ал жамағат не? Басшысыз болмайды. Түсініңіз бе? Соны ғалымдар айтады. Бұл сәләф ғалымдардың сөзі. وهي الملازمة لما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Енді бұл кісі сол жамағатты түсіндіріп кетіп жатыр да, ал жамағат деген не? Ол дейді Пайғамбарымыз саллаллаху болған жол және сол сахабалар болған жолды болу осы жамағат дейді. Сол үшін Ибн Мас'уд радиаллаху анхудан
бір табиғи кісі сұрайды, айтады, жамағат деген не деген кезде Ибн Масуд радиаллаху анху айтады, жамағат деген сен бір өзің ақиқат үстінде болсаң, сен жамағатсың дейді. Көрдіңіз бе? Сол үшін жамағат деген бұл не? Ақиқат үстінде, яғни шындықтың үстінде болу, біреу болса да сол жамағат болып есептеледі. Ол анау количествоға қаралмайды. Бірақ негізінде жамағат деген өзі тілдік мағынасы бір топты айтады да, жамағат деген. Бірақ негізі хадисқа келген жамағат сол Ибн Масуд тәфсирлеп отыр да, ол деген сөз не? Ақиқат үстінде болған адам сол жамағат дейді. Bir adam болса. Иә, бір адам болса да. ولهذا تنوعت أسماء هذه الفئة إلى عدة أسماء عند أهل العلم. Сол үшін осы жаңағы жеңіске жететін тайпаның аттары көп, хадистерде келген бірнеше аттары. Оларды кейде не أهل السنة والجماعة деп атайды. Мысалы, باعتبار أن النبي صلى الله عليه وسلم على أنها الجماعة وأنها على مثل ما هو عليه الصلاة والسلام. أهل السنة والجماعة деп атаған себебі не? Қай жағынан? Өйткені Пайғамбарымыз айтты, олар не? Жамағат деді. Жаңағы жеңіске жететіндер не? Жамағат деді ғой. Сол неге әхлі деген бұл сүннет және жамағат иесі деген сөз. Әхлі сүнна уәл жамағат деген мағынасы не? Сүннет және жамағат иесі деген сөз. Әхл деген сол иесі деген сөз. Сонда бұл кісі әхлі сүнна уәл жамағат деп айтады да, фирқатун наджиян. Сонда жамағат дегені сол Пайғамбарымыз жаңағы хадисте тозақтан қалатын сол жамағат. Ал сүннет иесі деген сол Пайғамбарымыз және сахабалардың жолында ұстанған адамды сол. Түсіндіңіз бе? Яғни аля сүннати фасору ахли сүнна уәл жамаа. Яғни ол адам сүннетпен жүрді, сол үшін ол ахли сүнна, сүннет иесі және жамағат иесі деп аталды сол адам. Солай деп аталады. ومنهم من يصفهم بأنهم الفرقة الناجية. Сол жеңіске жететін топты кейде не фирқатун наджия дейді. Жеңіске жетуші топ деп айтады кейде екінші атада. وهذا وصف جاء متأخرا ولم يكن معروفا في الزمن القريب منه عليه الصلاة والسلام. Бұл фирқатун наджиядан кейіннен келген. Яғни Пайғамбар бірінші кезде белгілі болмаған, кейіннен келгенде وأخذ من أنها نجاة من النار. Бұл аталған себебі фирқатун наджия деп. Бұл фирқатун наджия деген не? Құтылушы топ деген мағына. Фирқатун наджия. Бұл құтылушы топ деген сөз тозақтан құтылатын топ деген сөз. Түсіндіңіз бе? Солай аталады. Фирқатун наджия, яғни не? Құтылушы топ, тозақтан құтылушы топ деген мағына. Ма байна 73 фирқатан. Жаңағы 74-дің барлығы тозақта болады ғой. Соның ішінде тозақтан құтылатын сол не? Фирқатун наджия, құтылушы топ. Фавасфат бианна фирқатун наджия ва суммият аль-фирқатун наджия. Сол хадистен алып, ғалымдар солай айтады, құтылушы топ. Хадисте бірақ не? Жаңағы тозақтан қалатын, аман қалатын, құтылатын не? Бірақ топ деді да. Жаңағы мен және не? Менің сахабаларымның жолында болған. Үшінші аты жаңағы бұл не? Ат-таифатул мансура, жеңіске жетуші топ. Бірінші аты не? Ахли сүнна уәл жамаа, екінші аты не? Құтылушы топ, үшінші аты жеңіске жетуші топ. Жеңіске жетуші топ дегенде бұған не? Пайғамбарымыз саллаллаху анық хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ла тазалу таифатун мин уммати алал хаққи захирина ла ядуррухум ман хадалахум ва ла ман халафахум хатта яти амруллахи таала." Бұл хадис Муслимде келеді, және Абу Дауд, Имам Ахмадта келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Менің умметімде бір тайпа болады, таифа деген. Сол тайпа ақиқатта болады. Ла ядуррухум ман хадалахум. Оларға қарсы келушілер зиян бере алмайды дейді, сол топқа. Ва ла ман халафахум. Аллахтың несі, яғни не? Қиямет келгенге шейін." Сонда осы хадистан офилабдан ақыр басқа риуаятта айтады: "Ла тазалу таифатун мин уммати захирина алал хаққи." Айтады, сол менің үмметімнен сол ақиқатта болатын бір тайпа болады қияметке шейін. Офилабдан ла тазалу таифатун мин уммати алал хаққи мансуратун. Басқа бір риуаятта ақиқат үстінде жеңіспен деп келеді. Сол үшін осы хадистан алып не дейді? Жеңіске жетуші топ дейді. Яғни хадистан жеңіске жетуші топ деп келеді. وهذا يدل على أن هذه الطائفة على الحق والحق هو الذي عليه فرقة الناجية وهو الذي عليه تلك الفرقة التي تميزت من بين 73 فرقة برضا النبي صلى الله عليه وسلم وبوعده لها بأنها تنجو من النار. Осы жетпіштің ішінен бұл ажыралып шыққан бір топ, ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны не қойған?
уже ажыратып қойған, пайғамбарымыз оны не тозақтан құтылатынын айтып қойған, және не жаннатқа кіретініне уже уәде етіп қойған. Сол топ не жаңа фирқатун наджия, және не тойфатун мансура, және ахли сунна вал жамаа, жаңа үш ата. ووصف هنا بأنها منصورة لأنه نظرا إلى أن الله جل وعلا وعد من استمسك بكتابه وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام وبالهدى الأول بأنه سينصر. Бұл жеңіске жетуші топ деп аталған себебі, өйткені Аллах Тағала уәде еткен Құранда және Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннетінде кім тура жолды ұстанатын болса, Құран сүннетті, ол не жеңіске жетеді. Сол үшін Құранда Аллах Тағала не дейді? Ин тансуруллаха янсурукум. Не дейді? Егер Аллахқа жәрдем берсеңдер, көмектессеңдер, Аллах сендерге не жәрдем береді дейді. Сондықтан осы аяттардан, хадистардан не алып ғалымдар не дейді? Жеңіске жетуші оған көмек берілген топ деп айтады. Мынау аят келтіріп отыр. Аллах Тағала айтады: "Инна ланансура расулана валлазина аману фил хаяти дуния ва яума якумул ашхад ва яума ла янфау залимуна ма'диратухум ва лахумул ла'нату ва лахум су'уд дар." Ғафир сүресінің 51-52 аятында Аллах Тағала айтады: "Біз әлбетте, яғни пайғамбарларымызға не жеңіс береміз" дейді. Ланансурана, яғни екі немен кеп тұрды, күшейтпелі түрде. Біз міндетті түрде не пайғамбарларға жеңіс береміз, және олармен бірге иман келтіргендерге. Бұл дүниеде және не қиямет күні. Уайаума якумул ашхад. Ғафир сүресі 51-52 аят. Кейін Аллах Тағала басқа бір аятта айтады, Рум сүресінің 47 аятында: "Ва кана хаққан алейна насрул муъминин." Аллах Тағала айтады, бізге сондай болды, муъминдарды не жеңіс беру бізге бір міндет болып қалды. Яғни сондай бір Аллах Тағала не сондай хаққан, яғни алейна, бізге сондай не міндет муъминдарға жеңіс беру. ونحو ذلك مما فيه لفظ النصر والنصرة من الله جل وعلا ولهذا هذه أسماء لشيء واحد وليسمى واحد ولطائفة واحدة فيقال أهل السنة والجماعة الطائفة المنصورة الفرقة الناجية. сондықтан бұл өзі бір тайпа, бірақ аттар көп. أهل السنة والجماعة немесе فرقة الناجية немесе طائفة المنصورة. وفي المعنى بعضه يدل على الآخر. إذا تبين لك ذلك فإن هذه الفئة والطائفة لا شك أنها وصفت بأنها على الجماعة. Енді бұл осы жеңіске жетуші топ жамағат деп аталды ғой. وأنها ملازمة لطريق النبي صلى الله عليه وسلم. Және Пайғамбар саллаллаху жолын және сахабалардың жолын да жүретін топ. وأنها على الحق. және бұл не ақиқат үстінде. وهذا يدل على أنها لم تبدل في دينها كعما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Осы хадистарда дәлел болады, сол ахли сунна вал жамаа, және жеңіске жетуші топ Пайғамбарымыз саллаллаху дінінде келе жатыр да өзгертілмеген. Яғни Пайғамбар саллаллаху діні қалай келген болса, солай Пайғамбар сахабалар қалай ұстанған болса, тура солай ұстанып келе жатыр. Сол хадистан сондай не түсінік алынады да, өзгертілмеген. Түсінесіз ба? وهذا هو الأصل العظيم. бұл осы негіз. في معرفة الصلة الكبرى التي تندرج تحتها جميع السمات والصفات والخلق في أنها يلازمون طريق النبي وهديه وسنة وهدي الصحابة وطريق الصحابة. осы негіз ең үлкен сипат, осы әхлі сүнна тойфатул мансура, жеңіске жетуші, құтылушы топтың ең үлкен сипаты осы не ол? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам және сахабалардың жолын өзгертпей сол жолда жүреді. Түсіндіңіз ба? Сол үшін имам Малик рахимахуллах айтады: "Лан яслуха ахира хадихи уммата илля ма аслаха би аввалиха." Ол кісі имам Малик рахимахуллах өте атақты сөз айтқанда, ол кісі айтады: "Бұл умметтің соңын еш нәрсені жақсарта алмайды, тек қана осы умметтің біріншілері немен жақсарса, сомен ғана жақсарады." дейді. Яғни қазір кейбір адамдар айтады ғой, яғни біз не айлмани дейді, кейбір өзінің мәдениетті санайтын адамдар қазір не ислам бізге сәйкес келмейді заманға деген сияқты. Сол имам Малик соларға жауапта, ол кісі айтады: қанша адам сондай бір үлкен дәрежеге, сондай бір ғылыми нелерге жетсе де, жақсылыққа жете алмайды, не сол Құран сүннетпен сахабалар жақсарған нәрсемен жақсармайынша.
сол ахли сүнна уал жамаа ақидасы, сол ахли сүнна уал жамааның бір сипаты, ең үлкен сипаты осы. Не ол? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және сахабалардың жолын өзгертпей ұстанады, өзгертпейді. ومعلوم أن الإسلام ينقسم إلى عقيدة وشريعة كما قسمه طائفة من العلماء وإن كان شريعة يعنى بها العقيدة في بعض الاستعمالات. Енді бұл кісі айтады, ислам екіге бөлінеді, кейбір ғалымдар екіге бөледі. Қалай? Ақида және не? Шариа. Ақида деген сенім, шариа не? Жаңағы фиқ, муамалат, сауда саттық соны кіргізеді. Бірақ негізінде шариғат деп айтса, одан кейде не? Ақидада кіріп кетеді сол үшін. Шариғат дегенде кейде. Енді ақида деген не ол? Ақида юроду биха ма лейса фи умурул фур ва умурул ибадат вал муамалат иля ахирихи. Ақида деген бұл жаңағы құлшылықтарға немесе сауда саттық немесе не біреудің жазалау туралы сол нәрсеге қатысы жоқ. Ақида деген сенімді айтады былайша. Яғни ал-ақида фил умурул ғайба. Яғни ақида деген ғайып істерде. Түсініңіз? Ақида деген не сол? Ғайып істер. Ал-иману биллахи, мысалы Аллахқа иман келтіру, періштелерге иман келтіру, ва ма яътақиду ва ла ядхулуху ал-амалу мин жихати лафзихи. Яғни соған ұқсаған не сенімдер. Осыны ақида дейді. Яғни ғайып істерге иман келтіру, сенім. Ал шариға деген, шариат деген ол не? Фафиха анваул ибадат. Онда құлшылықтың түрлері, сосын сауда саттықтың түрлері, сосын не оған жаңа мінез құлық сондай нәрселер кіріп кетеді шариғатқа. Енді бұл кісі айтып жатыр. ولا شك أن الصحابة رضوان الله عليهم في هذه المسائل في العقيدة والشرع هناك إجماع منهم على مسائل في الشريعة والعقيدة وهناك مسائل اختلفوا فيها فعذر بعضهم بعضا فيها وهي في مسائل الأحكام. Енді бұл кісі айтады, сахабалар радиаллаху анхум ақидада да шариғатта да ижма, яғни бір болған ақидада да шариғатта да. Кейбір шариғат мәселелерінде нелер болған, келіспеушілік әртүрлі көзқараста болған, ол бірақ не? Ахкам, фиқ мәселесінде. Ақидада олар не? Сахабалар бәрі бір болған. Сол үшін анау Шейх Солих Фаузан айтады ғой, яғни ихтилафтың үш түрі бар. Біріншісінде ақидадағы ихтилаф, бұл дұрыс емес өзі. Ақида бір болу керек. Ол мүмкін емес. Ақиқат, яғни ақида бірнеше болып, екеу үшеу, соның бәрі дұрыс болу мүмкін емес. Ақида біреу ақ, сол біреу ғана не? Дұрыс. Екіншісінде ихтилафтың түрі, жаңа ихтилаф фиқ мәселесінде ихтилаф, ол жерде біз не? Дәлелге қараймыз. Егер дәлелі достоверный күшті болса, соған еру бізге уажib. Анау дәлелі слабыйға еруден көрі. Оған не? Имам Шафии рахимахуллахтың сөзі келеді, ол кісі айтады, кімге сүннет баян болса, сүннет жеткен болса, ол адам сол сүннетті тастап басқа біреудің сөзін алу оған харам дейді. Бұған бүткіл адамдар, ғалымдар емес еще не? Ажмааннас, яғни адамдар бұған единогласно дейді. Сол сүннетті тастап басқа бір адам не? Адамның сөзін алу. Үшінші ихтилафтың түрі не? Ихтилаф фил фиқ. Иштихатта ихтилаф. Онда қалай? Мысалы, екі мнение бар, екеуінің де дәлелдері бар да. Екеуінің де дәлелдері күшті, бірақ біз оның қайсының дәлелі күшті екенін неғыламаймыз, ажыратамаймыз да. Сонда егер бір кісі мынау мнениені алса, басқа бір кісі ана мнениені ұстанса, бір-біріне сөкпейміз. Сен неге мынаны ұстайсың, немесе сен неге мынаны ұстамайсың деп бір-бірі сөкпейміз. Өйткені екеуінің де не? Дәлелі бар. Бірақ не? Дәлелмен ұстану керек та ол мнение. Түсініңіз бе? Сол бұл кісі айтып отыр не? Сахабалар сол ақидада келіспеушіліктер болмаған. Бірақ не? Фиқ мәселелерінде, үкімдерде келіспеушіліктер болған. Оған мысалдар көп. Мысалы, Шейх ибн Усаймин мысал келтіреді. Мысалы, хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Бәни Құрайда яһудтармен соғыс болады ғой. Бәни Құрайда. Сонда пайғамбарымыз айтады сахабаларға, сол Бәни Құрайдада намаз оқыңдар дейді. Сонда бір сахабалар кетіп бара жатып, асыр уақыт кіреді, бір сахабалар не дейді? Айтады, біз уже асыр уақытты оқуымыз керек дейді, жетпесек те. Бір сахабалар айтады, жоқ дейді, пайғамбарымыз бізді тек қана соны Бәни Құрайдада асырды оқыңдар деп айтты дейді. Сонда екеуіне
екі сахабаны екі түрге бөлінеді, біреулер оқиды, біреулеріне оқымайды. Барып Бани Құрайзада оқиды. Кейіннен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам екеуіне де не дұрыс деп не қылады. Яғни бір-бірін порицать етпейді. Бұл не иштихад мәселесі да. Анық несі жоқ та, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам не айтты? Ла тусаллан асырды сол Бани Құрайзада ғана оқыңдар. Яғни екі жағында не бар да, ихтимал бар. Ол деген сөз тезірек жетіңдер деген сөз, асырға дейін немесе не асырды сояқта оқыңдар деген түсінік бар да. Былай да түсінік бар, былай да түсінік бар. Түсіндіңіз ба? Бұл не фиқ мәселесі. Көрдіңіз, ақида емес бұл. اختلف في بعض المسائل الفقهية ولم يعد بعضها على بعض فيها. Сонда не сахабалар бір-бірін сөкпейді. Сен неге бұлай айттың немесе сен неге бұлай айттың деп фиқ мәселесіне бір-бірін сөкпеген. لأن في الدليل ما يدل على كل قول من الأقوال. Неге? Өйткені сол жаңа сахабалардың біреуі мысалы мынаны істесе, соған дәлелі бар да, ананы істесе, оның да дәлелі бар. Түсіндіңіз ба? فعذر بعضهم بعضا فيها والمجتهد له أجران وإن أصاب وله أجر واحد وإن أخطأ. يعني егер мужтахид дұрыс айтса екі сауап алады, егер қателесе не бір сауап алады. وأما مسائل العقيدة فإنهم لم يختلفوا فيها. Ал ақида мәселесінде сахабалар не қылмаған, келіспеушіліктер болмаған. وكذلك طائفة من المسائل الشريعة أجمعوا عليها سواء في مسائل ما يجب أو فيما يحرمه. Сондай фиқ мәселелерінде кейбіріне фиқ мәселелерінде сол сахабалар не болған, единогласно болған. فأجمعوا في الواجبات على شيء وأجمعوا في المحرمات على شيء. يعني واجب нәрселерде бәрі келіскен, харам нәрселердің кейбіреуінде харам екенде олар келіскен. Сосын бұл кісі мынау аятты келтіріп отыр: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Yani Nisa сүресінің 115 аятында Аллах Тағала айтады: кім пайғамбарды кімге худа тура жол баян болғаннан кейін пайғамбардан бет бұрып момындардың жолына ермесе, біз оны бұрған жағына бұрып тозаққа тастаймыз дейді. Сонда ғалымдар айтады да, бұл не пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кімге бірінші не дәлел жеткен, яғни сүннет екенін дәлел жетіп тұр да басқа ақида мәселесіне. Сосын содан бет бұрып, сосын не мүминдардың сахабалардың жолынан ермесе, ол не болды? Сол бұрған жағына бұрып тозаққа лақтырылады дейді. Сол үшін وجب على كل مسلم يريد سلامته ونجاته وعلى طلاب العلم بالخصوص الذين يأتمنهم الله عز وجل وعلا لأجل حرصهم على العلم على أن يأخذوا العلم من مصدره. Бұл кісі айтады, шейх Солтал шейх. Сондықтан дейді, әрбір мұсылманға құтылуды қалаған, әрбір мұсылман адамға, сол аман есен болуды, құтылуды әрбір мұсылман адамға, әсіресе білім талап қылушыға, өйткені Аллах Тағала олар не адамдарға аманатты білімді жеткізуде басқа нәрселерді. Сол білім талап қылушыларға әсіресе білімді қараңыз, кімнен алу керек дейді? Мастарынан, яғни негізінен алу керек, өзінің қайнарынан алу керек дейді. وَعَلَى أَلَّا يُفَرِّقُوا دِينَ اللَّهِ جَلَّ وَعَلَى. Және Аллахтың дінінде бөлінбеу. Ақида мәселесінде және Аллахтың дінінде бөлінбеу керек. وَجَبَ عَلَيْهِمْ بأن يهتموا بأمور العقيدة وأمور الجماعة أعظم اهتمام. Және дейді ақида мәселесіне, сосын жамағат мәселесіне өте қатты мән беру керек. Сол неге? لأن السمة العظيمة لهذه الفئة والفرقة الناجية والطائفة المنصورة. Осы ярхамуллах, осы ақида мәселесі, жамағат мәселесі бұл не? Жаңағы жеңіске жетуші топтың бір үлкен сипаты да осы. Ақида мәселесі, сосын не? Жамағат мәселесі. وَسِمَاتُ خَصَائِصِ الْفِرْقَةِ النَّاجِيَةِ. Енді бұл кісі сол жеңіске жетуші топтардың нелерін, кейбір нелерін айтады, ерекшеліктерін, кейбір айырмашылықтарын. Бұл кісі айтады, егер сол жеңіске жетуші топтарға қарайтын болсақ, жаңағы тозақтан аман қалатын 70 топтың біреуі ғой, соның сипаттары бірнеше түрге бөлінеді.
Мысалы, кейбіреуі минху ма хуа муттасилун бил асл аллади хуа манхажу талаққи ва ма'рифат ал-адилла аллати юстадаллу биха фима ярвихи мин масаил. Бірінші, яғни әртүрлі дегенде бұл кісі былай бөліп жатыр. Мысалы, біреуі былай болып келеді. Муттасил деген жалғасып кетеді. Сол пайғамбар кезінде қалай болса, сол қияметке дейін сондай жалғасып кетеді. Ол сипат қандай? Дәлелді білуде және білімді алуда манхажу талаққи, яғни білімді алуда, дәлел білуде сол жеңіске жетуші адам топтың сипаты сол қияметке дейін жалғасатын, ол не? Сол сипатта болады. Ол қандай? Фима яруихи, және жеткізетін мәселесінде. Екінші қысымы فيما يتصل بقواعد في العقيدة التي بها تميز عن فرقة الضلال من الخوارج والمرجئة والمعتزلة وأشباه هذه الفرق التي خالفت طريقة الصحابة رضوان الله عليهم. يتنشي قسمه فيما يتصل بقواعدهم في العقيدة. عقيدة مسائلlerinde қағидалармен ерекшеленеді. Ақида мәселелерінде не? Қағидалармен ерекшеленеді. Жаңағы жеңіске жетуші тайпалар. Керісінше адасқан топтардан ажыралады осымен. Мысалы, хауариждар, немесе мурджииттар, және муътазилалар, және соған ұқсаған нәрселермен ахли сүнна уал жамаа немен ажыралады? Қағидалармен. Ақидада қағидалар бар да. Түсіндіңіз бе? Көп қой олар ақида. Қазір мысал келтіруіміз мүмкін. Үшінші қысымы сол ахли сүнна уал жамааның сипатының бірі ма ятааллақу би манхажи таамул маа аснафил халқ. Басқа адамдармен қалай қарым-қатынас жасау керек. Сол сипаты жағынан не? Жаңағы жеңіске жететін топ ажыралып тұрады басқа адасушы топтардан. Мәсәл жихад вал амр бил ма'руф ва нахи анил мункар. Және не? Жихад мәселесінде жақсылыққа бұйырып жамандықтан қайтару мәселесінде ва таамул ма'a кама закарту. Және не? Сондай басқа адамдармен қарым-қатынас мәселесінде. Яғни мұсылмандармен болсын, және бидағатшылармен болсын, және не? Күнәһар адамдармен болсын, ахли сүнна уал жамаа не? Басқа адасқан топтардан ажыралып тұрады. Түсіндіңіз бе? Яғни үш мәселеге бөліп отыр да бұл кісі. Бірінші не? Дәлелді білуде, сосын не? Білім алуда, жеткізуде. Екінші не? Ақидада қағидалармен ерекшеленеді. Жаңағы хауариждармен, нелермен. Үшінші мәселе басқа адамдармен қарым-қатынас жасауда ахли сүнна уал жамаа басқалардан ажыралады. Түсіндіңіз бе? Бидағатшылармен қалай қарым-қатынас жасау керек? Күнәһар адамдармен немесе не? Жаңағы сол мұсылмандармен қарым-қатынас жасау керек екен. Енді бұл кісі бірінші қысымын айтып кетіп жатыр. Дәлелді білуде және білім алуда қандай манхаж, сол манхаж мәселесінде, яғни біріншісі манхаж. Сол мәселеде дәлел келтіргенде басқалармен ажыралыпты. Өйткені ахли сүнна уал жамаа ақиқатта болған сару аля вафқи ма амараллаху джалла ва аля фи ма'рифати ма юстадалла бихи. Былайша айтқанда, ахли сүнна уал жамаа дәлел келтіргенде олар Аллахтың әміріне сәйкес келеді, Аллахтың бұйрығына сәйкес келеді. Сол үшін Шейх Ислам ибн Таймия рахимахуллах, Шейх ибн Базда айтады, мынау адасқан топтар дейді, міндетті түрде екі нәрсеге қарсы келеді. Адасқан топтар. Қандай? Бірінші дәлилул ақл ва дәлилул нақл. Дәлилул нақл ва дәлилул ақл. Яғни любой адасқан топ екі нәрсеге қарсы келеді. Қандай? Құран сүннетке, сосын неге? Ақылға. Көрдіңіз ба? Ал ахли сүнна уал жамаа не? Ақылға да, Құран сүннетке де қарсы келеді. Түсіндіңіз ба? Сол үшін бұл кісі айтып отыр, яғни ахли сүнна уал жамаа дәлел келтіргенде, дәлелі неге сәйкес келеді? Аллахтың не айтқанымен, Аллахтың не бұйрығымен сәйкес келеді, қарсы келмейді. Түсіндіңіз ба? الإنسان المسلم إذا أراد أن يبرهن على قضية فيما يبرهن هل يبرهن بأي برهان يأتي على ذهنه ويكون ليس له منهج في الاستدلال ولا في التلقي. بوكسايت واتر. مسلمان адам егер бір мәселеге дәлел келтірсе, ол ойына келген нәрсені дәлел келтіре бере ма?
жоқ әлде не басқа белгілі не дәлелдер келтіремін. Осы мәселеде әхлі сүнна уәл жамааның ажыралатын басқа адасқан топтардан жаңа жеңіске жетуші тайпаның ажыралатын несі осы ерекшеленетін мәселесі. ويكون ليس له منهج في الاستدلال. яғни дәлел келтіруде оның бір не манхажы жоқ жаңағы сондай адамдар. Немесе не сол дәлелді басқа біреуден алуда, білім алуда, немесе ол мәселеде бір не қағида бар ма. ولهذا أهل البدع أرادوا الاستدلال ببعض الأدلة دون بعض فخابوا وخسروا. Сол үшін кейбір бидағатшы адасқан топтар Құран сүннеттен дәлел келтіреді кейбіреумен. Бірақ не кейбіреуін тастайды, сөйтіп олар не адасады. Көрдіңіз ба? Фал-хавариж мәсәлән, мысалы келтіріп отыр. Хавариждар, мысалы хавариждар адасқан топтар. Ахаду бибад ал-адиллатул Құран дуна бa'д. Олар Құранның кейбір аяттарын алды да, кейбір аяттарын алған жоқ. Көрдіңіз ба? Вал-мурджияту ал-мурджиялар тоже сондай. Кейбір хадистарды, кейбір Құран аяттарын алады да, кейбір нәрселерін не алмайды. وهكذا أهل